Бесінші модульге қош келдіңіздер. Қауіпсіз білім беру процесін ұйымдастыру тақырыбын қарастырайық. Бүгінгі мектеп бұл тек тақта, бор және дәптер емес. Бұл онлайн күнделіктер, қашықтықтан оқыту платформалары, цифрлық сақтау жүйелері, мессенджерлер мен электрондық пошта. Яғни, біз тек оқушыларды ғана емес, бүкіл цифрлық инфрақұрылымды қорғауымыз қажет. Бірінші кезекте назар аудару керек нәрсе оқу процесіндегі күнделікті қолданылатын білім беру платформалары мен ресурстар. Олардың барлығы ақпараттық қауіпсіздік талаптарына сай болуы керек. Moodle, Google Classroom немесе BilmLand сияқты LMS платформалар ыңғайлы, бірақ оларды жауапкершілікпен пайдалану қажет. Алайда, технологияларды қорғау жұмыстың жартысы ғана. Қалған жартысы оқушылардың өздерін оқыту. Қазіргі балалар гаджеттерді тез меңгереді, бірақ бұл олардың желідегі қауіпсіздік ережелерін білетінін білдірмейді. Мұғалімнің міндеті бұл ережелерді түсінікті және қызықты түрде жеткізу. Тақырыптық сабақтар, тренингтер, сынып сағаттарын өткізіңіз. IT мамандарды, ата-аналарды немесе жоғары сынып оқушыларын тартыңыз. Мақсат қорқыныш тудыру емес, сенімділік пен цифрлық сана қалыптастыру. Оқушы технологиядан қорықпасын, оны дұрыс қолдануды үйренсін. Қауіпсіз білім беру процесін ұйымдастыру бұл үздіксіз жұмыс. Бірақ бұл мүмкіндік те мұғалім мен оқушы өздерінің сенімді әрі қауіпсіз сезінетін кеңістік құру.